Елимиз және бір халықаралық анжуманға құшақ ашқан дүния жүзінің 20-дан астам мемлекетлерінен келген делегация 20-дан астам сырт елі олимпиадалар Қарақалпақстанда. Себебі Абу Райхан Бируни бабамыз туылғанына биыл 1050 жыл толды. Оны кең түрде белгілеу мақсатында мемлекетіміз басшысының арнаулы қарары қабыл етіліп, ЮНЕСКО-ның 2022-2023 жылдарда белгіленетін халықаралық юбилейлері қатарына да кіргізілген еді. 25-28 сентябрь күндері аралығында өткерілуі белгіленген халықаралық ілми-әмели конференция қатынасушылары пайтақтымызда салтанатлы түрде күтіп алынды. Мималлар дәслеп Сахра Луврінде болды. Соң алымның аты менен аталған аймақ Бюруни районында шүлкебілістірілген кең көлемдегі ілми-әмели ляжларға қатынасты. Сөз орта әсірлер анығырағы 9-12 әсір шығыс ренессансы хақында кеткенде көз алдымызда ең алдыменен Абу Райхан Бируни шақсы сәулеленеді. Ілім ағартушылықтың сөнбес шырағы, жарық жұлдызына айланған бабамыз ілми мирасларының жаһан ілімі раважануындағы орны өз алдына. Нөкіс халықаралық аэропортында ілми-әмели конференция қатынасушыларын Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі басшылығының орынбасары Рустам Сапарбаев басшылығында республикамыз кең жәмиетшілігі уәкілдері жылы жүзбенен күтіп алды. Түркия, Хиндистан, Иран, Азербайджан, Тәжікстан, Пакистан, Қазақстан, Қырғызстан, Россия, Ауғанстан һәм Қытай мемлекетлерінен келген меймандар менен делегация құрамында мемлекетіміздің бірқатар зиялылары, алымлар да бар. Дәслеп олар менен Игорь Витальевич Савицкий атындағы Қарақалпақ мемлекетлік көркемөнер музейіне саяхат жүргізілді. Бұл орында меймандарға еліміздің тарихы, көркем өнер мәдениеті, милли мәдени мирастары жөнінде кең түрде мағлұмат берілді. Бұл анжуман фақат кене іштимаи мұнасабатларға ғана емес, халықара мұнасабатларға мансуб болған, тарихи әхәмиетке ие болған халықара конференция, яғни Бируниның 1050 yılıge başlanadı. Biz şu muzeyden başladık. Aslında Sovetski muzeyi fakat Karakalpakistan, Uzbekistan'mas bütün dünyaya maşhur muzeylerden bittesi. Bir de arheo, şunaka manaviyat, madaniyat saklangan ki bütün dünya lol kalı yaptı. Konferensiyanın asosiy maqsadı yıllar devamında şu aynen Biruni'nin falsafi qarashi, tarixiy qarashi, ensiklopedik qarashi va juda ko'p zamonlar uning o'sha bugungacha yetib kelmagan materiallarni hozir to'plash, to'plandi va hamma hayratda qolyapti. O'sha coğrafya yani geografiya ga bergan bahosi o'sha davrda o'sha yer ostini o'zi elementlari ya'ni o'sha davr sistemasida element qarang, necha asr ilgari Biruni bugungi yangi zamon raqamli ekonomikani boshqarish mexanizmini o'sha paytda ko'rib bilgan kuchli olimlardan, ulamolardan biri ekanligi uchun. Men hozir yana bir ikkita tarixchilar bilan gaplashib, arxeologlar bilan Turkiyadan kelgan muloqot qildim. Men hayratda qoldim Biruniga qiziqishlari. Shunchalik uni izlanishlarini o'sha nechinchi o'sha asrda qolgan asarlarini olib, o'rganib, tarjima qilib, shunaqa qiziqish bilan kelishganki, mancha xursandchiligimdan qoyil qolyapman. Demak, Markaziy Osiyo bu O'zbekiston, Qoraqalpog'iston o'zini o'zagi, o'zini ildizi, o'zini ilmi, o'zini ma'rifati, o'zini boy tafakkurga ega ekan. Ana shu ikki kun muloqotda biz bahslashamiz, fikrlashamiz, gaplashamiz, kelishamiz, kelishib bitta qarorga kelamiz. U ham bo'lsa insonning baxti, insonning sog'lig'i, тинчлиги ва хотиржамлиги деп ойлайман. Орайлы газет топрагында жасап, дүния илим пәнинин равожлануына үлкен үлес қосқан ойшылдар көп. Олар арасында Абу Райхан Бирунидің орны бір төбе. Аты дүнияда Птоломей, Леонардо да Винчи, Коперник, Ломоносов сияқты алымлар менен бір қатарда тілге алынатын, бұл инсанның инсан камалатында да өзіне тән болған педагогикалық көзқарастары бар. Анжуманға келген алымлар бұл бағдарда өздерінің жоғары бағасын беріп, ілми пікірлерін баян етті.
This is my first visit to Karakal, Pakistan and the idea of Менің елімізде бірінші мәртебе болуым, тәсірлерім оғада ажайып. Конференцияны өткеру идеясы жұда жақсы, жоғары дәрежеде шөкемдестірілген. Мен Абу Райхан Бирунидің математика әліміне қосқан үлесі һәм оның картография, яғни карта түзу бойынша алып барған істеріне айрықша әтібар қаратқанман. Білеміз, Абу Райхан Бируни өзі жасаған дәуірде хинд мәдениетін жақсы білген, үйренген. Ертеде Пакистанда Хиндистанның құрамына кіргендіктен. Бұл халықтардың мәдениеті тарихы бойынша өзінің Хиндистан шығармасында жазған деректері біз үшін де қадірлі. Бұл анжуман мұсылман елдерінен келген алымдарды өзара байланыс орнатып, бірге істесулерді жолға қоюына да жақсы бір майдан болып қызмет етеді деген пікірдемін. And this is the best part of this conference. Социалдық рауажанудың түрлі басқышларында Баркамал әулет тәрбиелау мәселесі жетекші болған. Һәрбір дәуірде өзіне тән жантасу тенденцияларда бар. Бірақ мың жылдар өтсе де бабаларымыз тарапынан ілгері сүрілген педагогикалық көзқарастар сол дәрежеде бағалы, олар қазіргідей тез пәтпенен рауажанып отырған 21-ші ғасыр ұшында ахметлі. Анжуман қатынасушылары музейден бір әлем тәсірлерменен шығып Беруни районына жол алды.